Кеш жарық, құрметті достар! Бүгін ШТГУ-дың студенттері Түркістан қаласында Қожа Ахмет Яссауи атындағы Халықаралық қазақ-түрік университетінде 2 апталық түрік тілінен курсқа келіп отырмыз. Осындай мүмкіндікті беріп отырған Шет тілдер және іскерлік карьера университетіне алғысымызды білдіреміз. Рахмет! Яссауи кесенесінің жанында жаңадан қазылып жатқан Күлтөбе деген қалашықтың бұрынғы кезде 9-10 ғасырдағы үйлердің орындары. Осындай әдемі, тарихы терең жерге келіп, білім алуға мүмкіндік берген университетіміздің ректоры, доктор, профессор Сабри Хизметли мырзаға алғыс білдіреміз.